өзекті мәселенің бірі өндірістегі жарақат бұл тақырып кеше да айтылды мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев арселор Миттл компаниясының басқарма төрағасы лакшми мен онлайн форматта кездесу өткізіп өндірістегі жарақат алу жағдайларын азайту мәселесін көтерді сонымен қатар компанияның шетелдік және отандық жұмысшылары арасындағы еңбегағы көлемінің алшақтығына жол бермеу қажеттігін атап өтті әңгіме барысында өндіріс қуатын жаңғыртуға және арттыруға тартылатын инвестиция көлемін ұлғайту керектігі де айтылды қасым жомарт тоқаевтың пікірінше кеме жасау автокөлік өнеркәсібі және электротехникалық өндіріс салалары бойынша жаңа тауарлар шығаруды қолға алу қажет ал енді атмосфераға бөлінетін қалдықтарды азайту мәселесіне келгенде оны да президент назардан тыс қалдырмады Of all, of course, uh... Men, жергілікті мен жергілікті тұрғындармен тілдескенде олар ең әуелі экология мәселесін айтты сіздердің компанияларыңыз теміртаудың ауасын ластап отыр экология туралы жаңа кодекстің қабылдануы бұл ретте сіздерге басқа жауапкершілік пен міндет жүктейді осы құжатты біз бірлесе отырып жүзеге асыруымыз жет. бұл әрине ауқымды жұмыс бірақ бұл мәселені шешу керек себебі елдің халқы оның ішіндегі осы аймақтың тұрғындары экологиялық ахуалға ерекше мән бере бастады біз бұл мәселеге қатысты алдағы 10 жылға арналған жоспарды жасадық теміртау мен қарағанды қалаларының экологиялық ахуалын жақсарту үшін біз 3 миллиард доллар көлемінде инвестиция салатын боламыз